Қайырлы күн, құрметті студенттер! Бүгін кезекті дәрісімізді бастағалы отырмыз. Бүгінгі дәрістің тақырыбы бағдарламалық логикалық контроллерлерді бағдарламалау тілдеріндегі қолданылатын дерек типтері. HEC 611-31-3 стандартына сәйкес деректер типтері екіге бөлінеді. Біріншісі элементар немесе жай деректер типтері, екіншісі құрамдас немесе күрделі деректер типтері. Олар массивтер, құрылымдар, құрылымдар массивтері, аударымдар және тағы солай сияқты болып бірнеше түрлерге бөлінеді. Негізінен көп қолданыс тапқан деректер типтерінің бірі элементар немесе жай деректер типтері. Соны қарастырудан бастайық. Ең бірінші қолданыс табатын элементар деректер типтердің бірі бүтін санды деректер типі. Бүтін санды деректер типі контроллерлерде қолданыс тапқан келесідей түрлерге бөлінеді. Бұл int, слайдтан көріп отырғандай, оның диапазоны және жадыда алатын мөлшері жазылған. Одан кейін sint, ол short int дегенді білдіреді. Мөлшерін қысқарту мақсатында оның диапазоны қысқартылып жазылған, сондықтан осы диапазонға кіретін сандарды бағдарламалау кезінде қолданылатын болсақ, мөлшері жай интке қарағанда 2 есе кем болып келеді. Содан кейін dint, ол double int дегенді білдіреді. Sint дегеніміз short int дегенді білдіреді, айта кететін болсақ. Dint, ол double int, ол 2 еселенген int дегенді білдіреді. Мөлшерімен диапазонын көріп отырсыздар. Содан кейін length немесе long int, ол double int-тен де ауқымды диапазонға кіретін бүтін сандарды алады. Мөлшері әрине 2 есе көп. Содан кейін us int, unsigned int, lint дегеніміз айтпақшы, бұл long int дегенді білдіреді. Unsigned int, белгісі жоқ int дегенді білдіреді. Көріп отырғандай, оның теріс санды мәндері жоқ. Содан кейін uint, яғни unsigned int. Содан кейін unsigned double int. Содан кейін unsigned long int, таңбасы жоқ. Және byte дегеніміз бар. Byte 8 биттен тұратын, мөлшері 1 байт болатын сандардың жиынтығы болып келеді. Word, ол 2 еселенген байт. Double word, әрине 2 еселенген word. Және long word деген бүтін сан деректер типі бар. Мөлшерін көріп отырсыздар, диапазонда көріп отырсыздар. Яғни 64 битке сиятын сандарды бұнда жазуға болады екен. Келесі деректер типі, ол логикалық деректер типі. Логикалық деректер типі бол деп жазылады. Оның екі ғана мәні бар. False – жалған дегенді білдіреді, және true – шындықты білдіреді. Келесі нақты сандар деректер типі. Ол real атты деректер типі арқылы жазылады. Мәндері өте кең ауқымды, диапазонын көріп отырсыздар. Мөлшерді алатын орны 32 бит. Содан кейін L-real, яғни long-real деген нақты сандар деректер типі бар. Ол real деректер типінен де мәндер диапазоны бойынша өте ауқымды. Өлшемі әрине 2 есе үлкен, 64 бит. Келесі деректер типі, ол уақыт интервалы деректер типі.
time деген деректер типі арқылы жазылады. Бұндағы ерекше кілттік таңбалар бар. D, day деген күндерді білдіреді. H, сағаттар, яғни hour. M, минуттар. S, секундтар. Және MS, миллисекундтар дегенді білдіреді. Мысал ретінде келдіретін болсақ, осындай жазба 15 сағат, 15 минут, 4 секунд уақыт интервалын белгілеп жазғанды білдіреді. Time, яғни ерекше осындай уақыт интервалдарын бағдарламалау кезінде қолдануға болатын деректер типі болып табылады. Келесі, уақытқа байланысты уақыт және мезгіл деректер типтері. Оны date деп жазамыз. Мысал ретінде келтіретін болса, қысқаша жазбасы D әріп арқылы осындай жазба 2002 жылдың 25 қаңтары деген мәнді білдіреді. Time of day, яғни күннің уақыты, сағатты білдіреді. Үздіксіз сағатты білдіреді, көріп отырғандай, бұл 16 сағат 3 минут 16 секунд 44 миллисекунд дегенді білдіреді. Қысқаша жазбасы тот, TOD деген уақытты белгілеп отыр. Келесі date and time, немесе қысқаша жазбасы DT, ол мынадай. Жаңағы date және time of day деректер типтерін біріктіргенмен тең осындай бірдей болып отыр. Ол бірден күннің мезгілін және тәулік уақытын көрсетеді. Келесі деректер типі ол тармақ деп аталады. Бұл сансыз, яғни әріп арқылы берілетін ақпаратты бағдарламалау кезінде қолдануға мүмкіндік беретін деректер типі болып табылады. String деп жазылады. 45 жақшаның ішінде ол алатын сандар орны. Мысал ретінде келтіретін болсақ, контроллер деген сөзді мынадай жазбамен жазып жіберуге болады. Яғни string жақшаның ішінде оның алатын мөлшері, яғни бірліктердің мөлшері және екі тырнақшаға алынған контроллер деген сөзі осы string атты деректер типімен бағдарламалау кезінде қолданылады. Яғни бұл сансыз әріп және басқа таңбаларды бағдарламаға енгізуге мүмкіндік беретін деректер типі қатарына жатады. Енді аталған деректер типтері, элементар немесе жай деректер типтері, мысал ретінде коды SIS 2.3 версиялы бағдарламасында қалай кездеседі. Оны мына терезеден көруге болады. Егер коды SIS-тің енгізу ассистентін, яғни ассистентін шақыратын болсақ, сонда стандартты, яғни элементар типтері де мынадай терезеден көруге болады. Жаңа өтілген типтердің барлығы осы бағдарламалау контроллерлерін бағдарламалауға арналған кешеннің ішінде көрсетілген. Жаңағы bool, byte, date, double int, date and time, double word, int, real, short int, string, time, time of day, unsigned double int, unsigned int, unsigned short int және word элементар деректер типтерін көріп отырмыз. Яғни аталған элементар деректер типтері көптеген контроллерлерді бағдарламалауға арналған кешендерде кездеседі. Келесі пайдаланушының, яғни стандартты емес күрделі деректер типтері туралы айтатын болсақ, олар жаңа аталған коды SIS 2.3 версиялы бағдарламасында олар
мынадай терезеден көрінеді, жаңа стандартты типтердің астында, яғни пайдаланушының өзі құрған типтерді көруге болады. Мысалы, мына мысалдан пайдаланушы екі жасанды пайдаланушының деректер типін енгізген. Оның түпкі типі struct, структура болып отыр, ал атауы мынадай болып отыр. SFC step type және SFC action type деп аталады. Жаңағы қолданушының деректер типтері CodeAssist бағдарламасында осындай жазба арқылы бағдарламаланады. Көріп отырғандай, типтің қолданушының жаңа типінің атауы MyType деп аталады. Оның түрі негізгі түрі struct, яғни структура болып отыр. Ал структураның ішінде жаңағы MyType жаңа деректер типі үш түрлі элементар типтерден құралып отыр. Ол mark bool, mark int, mark time. Олар bool, int, time деректер типтерінен құралған. Яғни myType айтты, жасанды қолданушының деректер типі үш түрлі элементар типтерден құралғанын көріп отырмыз. Және белгілі бірде жаңа айнымалыны енгізген кезде оның типін MyType деп те беруге болады. Қолданушының типі. Көріп отырған жазба бойынша.